Ақмола облысының 3 санитарлық дәрігері мен 12 фельдшерін 15 сәуірге дейін Елорда маңындағы блокбекеттерге жұмыс істеуге жіберген. Ақмолалық мамандардан құралған медициналық топқа санитарлық дәрігер Балғаным Балқанова жетекшілік етуде. Ақ халаттылар бекеттерде күндіз-түні кезекшілік етуде. Әр ауысым 8 сағаттан. 20 наурыздан қызметке кіріскен мамандардың басты мақсаты коронавирустың таралуын тоқтату. Это у нас санитарная служба отдельно занимается этим. Блокбекеттерде 15 санитарлық дәрігер қызмет етуде. Бұл міндетті санитарлық қызмет мамандары атқаруда. Олар күндіз-түні тынымсыз еңбектенуде. Азаматтар үшін тамақтану, тұратын жер мен өзге де жағдайлар жасалған. Мақсат Жаманбаев 2009 жылдан бері полиция қызметінде еңбек етуде. Ішкі істер министрлігіне қарасты училищені тамамдап, қызметке орналасқан. 2011 жылдан бері облыстық полиция департаментінде еңбектенуде. Бүгінде 3 баланың әкесі. Ол өңірдегі барлық блокбекеттердің жұмысына жауапты. Егер өтетін адамдар болса, жүкті әйелдер мысалға арнайы құжаттар болса, сондай кісілерді жаңа ауруханаларға өткіземіз. Құқық қорғаушылар сауда жүйелері мен азық-түлік дүкендерінің үзіліссіз жұмыс істеп тұруын да қадағалауда. Данный момент служба организована следующим образом. Три человека у нас несут службу на постах, два человека бодрствующая смена. Один человек бодрствующей смены является истопником в палатке. На данных блокпостах круглосуточно несут службу. Пост бекеттерде 100-ден аса полиция қызметкерлері еңбек етуде. Олар көлік жүргізушілеріне карантин режиміндегі талаптарды түсіндіруде. Полицейлер Елордаға азық-түлік пен дәрі-дәрмек тасымалдайтын көліктерді бақылап өткізуде. Бұл уақытша шаралар азаматтардың қауіпсіздігі мен қауіпті вирустың өзге қалалар мен елді мекендеріне таралмауын қамтамасыз етеді. Естеріңізге сала кетейік, елімізде төтенше жағдай 16 наурыздан 15 сәуір аралығына жарияланған. Мақпал Айбабина, Жамал Габдуллина, Бауыржан Смағұл, Көкше ақпарат.